Жапонияда да коронавирустың жаңа түрін жұқтырған алғашқы науқас тіркелді. Мұны бүгін ел үкіметінің бас хатшысы мәлімдеді. Дертке шалдыққан адам жуырда Қытайдың Ухан қаласында болған екен. Қазір ол ем-дом қабылдап ауруханадан шыққан. Коронавирусты инфекцияға байланысты еліміздің шекаралық және кедендік қызметі бақылауды күшейтті. Жолаушыларға арнайы жадынамалар таратылып, аурудың алдын алу шаралары жүргізіліп жатыр.